Сабақ уақытысы басталды. Балалар, сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тізімнен элементтерді жою. Яғни біз алдыңғы сабақта біз тізімге элементтерді қосуды, тізімнен элементтерді өзгертуді, ол жерде амалдарды пайдалануды үйренген болатынбыз. Ал бүгінгі сабақта біз тізімнен элементтерді жоюдың әдіс тәсілдерін қарастыратын боламыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты Python программалық ортасында функцияларды қолдана отырып тізімнен элементтерді жою әдістерін үйрену. Сабағымыздың барысы, яғни кезеңдері мынандай 7 кезеңнен тұрады. Танысу, сұрақ жауап береміз, салыстыру 1, салыстыру 2-де сәйкестендіру тапсырмаларын орындайтын боламыз. Зерттеуде практикалық жұмыс жасаймыз, жалпылауда метасыз басамыз. Ары қарай рефлексия, бағалау жұмыс кететін болады. Алдында мен сендерге төңкерілген сабақ болады деп ескертіп, алдын ала сабақтың тақырыбын және метасызбасыз келуге берген болатынмын. Үйден барлығымыз дайындалдық па жаңа тақырыпқа? Дайындалдық па? Дайындалдық, Жақсы, онда танысу кезеңін біз бастайық. Танысу кезеңінде біз сұрақтарға жауап беретін боламыз. Бірінші сұрақ. Тізімнен соңғы элементті шығарып алу функциясы қандай? Поп, апай. Поп және екі. Поп функциясы қолданылады, және соңғы элемент шығарып алу үшін қалай жазылады ол? Екі жақша. Жай ғана не болады, жақшалар ғана болады. Жақшаларға іші бос тұратын болады. Давайте кезекпен жауап берейік. Неге? Дұрыс екен. Дұрыс жауабы мелис поп деп осылай жазылады. Келесі сұраққа айым жауап бере ғой. Тізім элементтерінің дәл мәнін көрсету арқылы өшіру функциясы қандай? Дәл. Индекс емес, мәнін көрсету арқылы өшіру функциясы. Мәнін? Clear. Оны өшіреді ғой. Жоқ, мәнін көрсетеміз біз, индексті көрсетпейміз. Алпамыз? Remove функциясын қолданады. Remove? Да, remove функциясы, Жақсы, қазір тексеріп көрейік. Remove функциясы қолданылады екен. Келесі сұрақ. Тізімді тазалау функциясы, Әсем. Тізімді тазалау функциясы қандай? Del. Del, тағы да тазалайтын. Әсия? Clear. Қандай? Дауыстап айтыңыз. Clear, Clear функциясы екен. Дұрыс. Енді келесі сұрақ. Тізімнен бір немесе барлық элементтерді өшіру функциясы, ғабит. Ол бізде апай, del. Del функциясы, Бір элементті өшіру кезінде ол қалай жазылады? Белгілі бір индексін жазамыз апай делда. Ал барлық элементті өшіру кезінде? Оған қос нүкте қоямыз. Қос нүкте қоямыз. Жақсы. Дұрыс. Бізде del функциясы. Ал тізімнен алғашқы элементті шығарып алу функциясы? Оқушылар? Айдана? Шыңғыз? Апай. Тізімнен алғашқы элементті шығарып алу. Элементті шығарып алу үшін, мысалы, pop функциясын қолдансақ болады. Жақсы. Pop функциясы екен. Жақсы оқушылар, жарайсыңдар, барлық сұраққа жақсы жауап беріңдер. Сабағымыздың келесі кезеңі бізде салыстыру, сәйкестендіру кезеңі. Ол жерде программа қазір көрсетемін. Неге? Көрініп тұр ма, балалар? Апай. Көріне ма? Жақсы. Сәйкестендіру тапсырмасында бізде сол жақта программа берілген, ал оң жақта программаның жауаптары берілген. Қайсы программаның жауабы қайсы екендігін сәйкестендіреміз және түсініктеме беріп кетеміз. Не үшін ол жауапты таңдағанымыз туралы. Жақсы ма? Так, біріншісін кім жауап береді? Біріншісіне.
Так, алпамыз оқи ғой біріншісін. Біріншісі language, Python, Java, C++, French және C, printlanguage.pop. Аха. Осы программаның жауабы қандай болады? С болады деп. Не үшін оны таңдадың? Себебі нүкте поп және индексі жазылмаса, тізімнің ең соңғы элементін шығарады. Және ана жерде print деп жазылады. Аха. Ең соңғы элементі бізде қандай екен сонда? С. С, иә? С, яғни. Так, мынау қойылмай тұр. Жақсы. Келесісіне Қазбек жауап бере ғой. Language, тең Python, Java, C++, French және C. Printlanguage.pop. Бұл жерде language деген листің бір индексіндағы элементті алып тастайды. Сонда жауабы? Бірінші орында қандай элемент бар бізде? Бірінші орында Java. Тізімде элементтер қаншадан басталады? Түсіндім. Java деген мынау төртінші осы. Аха. Келесісіне Айым жауап бере ғой. Language, Python, Java, C++, French, C, келесінде language, remove, C++, және language. Осы кезде бізде қазір Python біріншісі. Біріншісі? Аха, жақсы, көрейік. Так, келесісін Шыңғыс айта ғой. Бұл тізбектің жауабы, яғни бұл есептің жауабы бізде Python, Java, C++ және C деген тізбек. Себебі бұл жақта бізде үшінші индекс нөмір, яғни үшінші орында тұрған элементті бізде тізімнен алып тастайды. Сол кезде бізде Python, Java, C++, C деген тізбек шығады. Аха, мынау иә, жауабы. Жақсы. Келесіне кім жауап береді? Мен айтайын апай. Кім? Асем. Асем айта ғой. Language, Python, Java, C++, French, S. Language.clear жақша. Printқа language. Бұлда бізде жақша болады. Тік жақша. Тік жақша ғана болады. Яғни бұл тік жақша нені білдіреді? Ол барлық элементті жазылып тастады. Аха, бос тізім болады. Келесісіне Ажар. Бұл жерде жауабы Python болады. Себебі бұл жерде language append, яғни ол бізде белгілі бір элементті шығарып тастайды. Жақшаның ішінде сол элементтің атын болса. Жақсы. Ал енді тексеріп көрейік, балалар, иә, жауабымыздың дұрыстығына. Бізде 100% дұрыс деп көрсетіп тұр, яғни біз барлық сұраққа жауап бердік. Жақсы, жарайсыңдар оқушылар, сабаққа жақсы жауап беріп отырсыңдар. Енді сабағымыздың келесі кезеңі, зерттеу кезеңінде біз практикалық жұмыстар жасайтын боламыз. Практикалық жұмыста біз есеп шығарамыз. Бізде барлығымызда есеп шығаратын Python программалау ортасы дайын ба? Дайын. Жақсы. Ондай болса, қазір біз мына практикалық жұмысты орындайтын боламыз. Есептің берілгенін оқып жібере қойыңдаршы. Темірлан. Төмендегі берілген шарт бойынша программа құрыңыз. Fruits атауынан тұратын тізім құрыңыз. 6 жеміс атауынан және 3 көкөніс атауынан тұратын элементтерді қосыңыз. Тізімде кездесетін 3 көкөніс атауынан тұратын элементті бірден pop, remove, del функцияларын қолданып жойыңыз. Реттелген тізім нәтижесін шығарыңыз. Жақсы. Есептің берілгені түсінікті ме барлығымызға? Жақсы, түсінікті, иә. Демонстрация экран қоса отырып кім осы есепті шығарады? Қазір барлығымыз шығарамыз, бірақ арамызда бір оқушы бізге түсіндіре отырып, тақтаға шығарғандай демонстрация экран жасап шығарады. Кім шығарады? Мен шығарайын апай. Кім? Алпамыс.
Алпамыз, жақсы алпамыз. Онда сен қазір демонстрация экранды қоса қой, жақсы ма? Давайте бәріміз бірге жасаймыз. Алпамыздан кейін бәріміз практикалық жұмысымызды көрсететін боламыз, жақсы ма? Апай, көрініп тұр ма? Аха, көрінді, иә. Бірінші бір fruits деген тізімді жасаймыз. Аха. Оның ішіне банана. 5 жеміс атын қосу керекпіз, иә? Аха. Иә, там. Үшінші. Қазақша жаза берсең болады, киви деген сияқты. Қазақша жазсаң да болады, алпамыз. Апай, менде қазақша клавиатура жоқ. Жарайды, жаза ғой. Кешіріңіз. Orange'те A болады, алпамыз. Ой, кешіріңіз. Orange. Аха. Басқаларды жасап отырмыз ба? Бір-біріміздікіне ұқсамасын, иә, әрқайсымыздікі әртүрлі болсын. Одан кейін 3 элементті өшіру кезінде әрқайсылардың әртүрлі алгоритм құрасыңдар, иә? Және соңғы жеміс, мысалы, melon. Енді 3 көкөністі қосып. 3 көкөніс қосамыз. Тағы да. Ағылшынша алфавитпен қазақша жаза берсең болады. Ағылшынша қиналып жатсаң, жақсы ма? Қызынақ. Енді біз тізім құрып алдық. Енді не істеуіміз керек? Есептің екінші шартында? Және pop функциясы арқылы шығарып тастауымыз керек. Нелерді шығарып тастаймыз? Көкөністерді. Көкөністерді шығарып тастаймыз, иә? Жақсы. Бірінші әдісте қайсыны қолданасың? Қай функцияны қолданасың? Popты қолданамын. Жарайды, popты қолданып көре ғой. Мысалы, fruits.pop. Және себебі соңында ол көкөніс тұр. Және бос қалдырсаң көкөністі шығарып береді. Соңдағы элементті шығарып береді. Ең соңындағы элементті жеткізеді. Ол жерде бізде қызанақ бар, иә? Жақсы. Енді екінші элементті жою керек. Иә, одан кейін, жақсы. Қолданамыз. Қай функция? Делді қолданып отырсың, иә? Жақсы. Қалған оқушылар жасап отырмыз ба? Иә. Жақсы, қазір барлығымыз көрсетеміз, иә? Біз қазір cucumber деген элементті шығарып тастауымыз керек. Және оның индекс номерін анықтауымыз керек. Банана 0-ші, apple 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Иә. 7-ші орындағы элементті өшірдің, иә? Жақсы. Енді біз remove деген функциясын қолданамыз. Сол үшін біз remove. Иә. Және элемент емес атауын. Болды енді. Енді не істейміз? Енді біз соңында элементті, тізімді көрсетіп береміз. Тізімді. Яғни, керек емес элементтерді өшіріп болғаннан кейін жаңарған тізімді экранға шығарамыз, иә? Енді тексеріп көре ғой.
Қазір мына жерде бір қате бар. Нүкте қойғансың ғой, иә? Ал тексеріп көрейік. Жауабы шықты ма? Бізге жауабы көрінбей тұр. Так. Мына жерде бір. Бізге жауабы көрінбей тұр. Не қате болып тұр? Алпамыз, давайте көмектесіп. Del функциясы дұрыс жазылмай тұр дей ма? Делдан кейінгі тік жақша болады фруитстың үстінде. Тік жақша қолданамыз ғой, делда. Кешіріңіз. Енді тексеріп көре ғой. Міне жауабы. Көрініп тұр ма? Аха, енді айтып өте ғой. Біріншісінде нені өшірдің? Біріншісінде біз соңғы элементті өшірдік, ол қызанақ. Аха. Және екіншісінде біз del функциясын қолданып cucumber деген элементті шығардық. Үшіншісінде біз remove функциясын қолданып potato деген элементті шығарып тастадық. Сонда нәтижесінде? Нәтижесінде тек қана жемістер қалды, ол banana, apple, orange, kiwi, grape, melon. Аха, жақсы, жарайсың Алпамыз. Өте жақсы. Енді демонстрация экранды өшірсең болады, иә? Екінші кім көрсетеді тағы да? Кім жасап болды? Кім көрсетеді? Көрсете ғой, кәнеке. Міне, мен fruits тізімін құрдым. Аха, тезірек айтып өтейік, иә? Элементтері. Аха. Apple, grape, mango, kiwi, watermelon, potato, tomato, onion. Аха. Міне 3 көкөніс. Иә. Бірінші мен сол тізімді өзім шығардым принт арқылы. Кейін pop функциясын қолданып, соңғы элементті шығардым, өшірдім. Кейін remove функциясы арқылы мен tomato атты элементті өшірдім. Кейін del функциясы арқылы 5-ші индекста, номер 5-ші индекста тұрған элементті мен шығарып қойдым, жауабы міне. Жақсы, нәтижесінде тек қана жемістер ғана қалды, иә? Жақсы, жарайсың. Жарайсың, өте жақсы. Барлығымыз осылай шығардық па? Иә. Нәтижесін алдыңдар ма барлықтарың? Жақсы, жарайсыңдар. Енді сабағымыздың келесі кезеңі бізде метасызба, иә? Метасызба сызуға алдын ала сендерге үйге берілген болатын. Жаңа сабақты өздерің оқып, өздерің метасызба сызуға айтқан болатын. Метасызба бәріміз сыздық па? Иә, апай. Барлығымыз сыздық, иә? Жақсы. Қазір онда демонстрация экран жасап, барлығымыз метасызбаны қорғайық. Кім қорғайды қазір? Бірінші болып, кім қорғайды? Кім? Мен қорғасым болдым, апай. Асия ма? Жақсы, Асия қорғай ғой. Демонстрация экран қазір мен өшірейін, онда сен қоса ғой берей ма? Жақсы, жақсы көрінді Асия метасызба. Енді осы жерде метасызбаны даусыңды қаттырақ шығарып, әдемілеп бізге айтып бере ғой, қалай жасадың. Ортадан бастайық, иә? Орта қандай? Асия. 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 Даусыңды қоса ғой. Енді айта ғой. Асия, тездетейік. Даусың естілмей тұр. Так, жақсы. Өзіміз айтайық, иә? Вот.
Біздің тақырыбымыз тізімдегі элементтерді жою. Ол бізде орта бойынша бұл Python программалау тілі. Мен екі дене ретінде, бірінші дене ол тізім, ал екінші дене ретінде мен функция алдым. Бұл екеуінің өзара қарым-қатынасы Python программалау тілінде екеуінде де орналасқан. Құбылыс. Мен осы екі не арқылы тізімді өзгерте аламын. Яғни функция арқылы тізімді өзгерте аламын. Көрініс pop, remove, del, clear функцияларының программада қолданылуы. Яғни мен осы төрт функцияны қолдана отырып, мен тізімдегі өзіме керек емес, немесе артық элементті жоя аламын. Үдеріс. Тізімдегі элементтерді жойылуы нәтижесі жаңа және өзгертілген тізім пайда болды. Жақсы, жарайсың. Балалар, метасызба қалай шығыпты Асиянікі? Жақсы шыққан, иә? Жақсы, жарайсың Асия. Так, екінші кім қорғайды? Апай, мен қорғайыншы. Кім? Атың? Ажар. Ажар, жақсы, Ажар қорғай ғой. Тез қорғайық, иә? Bir minuttan. Тезірек Ажар. Апай көрінді ма? Көрінді, иә. Кішкене жақындап жүре ғой. Аха, вот көрінді, жақсы. Енді айта ғой. Тақырыбымыз тізімдегі элементтерді жою болып табылады. Белгілі бір орта ол бізде Python программасы. Мен бірінші дене ретінде del list функциясын алдым, ал екінші дене ретінде list remove алдым. Екеуінің орта қарым-қатынасы ол екеуі де Python программасына қолданылатын функциялар болып табылады. Құбылысы del list немесе list remove функцияларын қолдану. Көрінісі программасы. Үдеріс кезінде олар тізімдегі элементтерді жояды. Нәтижесінде list remove функциясы тізімнен кем дегенде бір элементті жояды, ал del list тізімдегі барлық элементті жойып жібереді. Немесе list remove секілді белгілі бір элементті жояды. Нәтижесінде сен функциялардың нәтижесін алып отырсың, иә? Иә, апай. Жақсы. Так, балалар, метасызба қалай болған? Ажардікі. Жақсы. Жақсы, апай. Әркімдікі әртүрлі шығып жатыр, иә? Жақсы. Жақсы, Ажар, жарайсың. Келесі кім қорғайды? Мен болам, апай. Кім, Ғабит па? Я, Ғабит. Жақсы, Ғабит қорғай ғой, кәне. Көрініп тұрма, апай? Қазір загрузка болып тұр. Енді ашылды. Көрініп тұр. Жалпы, басында бізде жалпы орта сол Python бағдарламау тілі, келесісі екі дененмен жалпы тізім және элементтерді жою тәсілдерді алдым. Оған сол remove, clear, pop тағы басқалары кіреді. Енді өзара қарым-қатынасына келетін болсақ, ол элементті жою тәсілдері ол тізімнің арнайы функциялары болып келеді. Құбылысын біз Python тіліндегі арнайы кіріктірілген функцияларды кодта қолданамыз оларды. Ал көрінісін біз арнайы бір редакторларда код жазғанда оның мәнін мазмұнында көре аламыз. Кодтың мазмұны, яғни программаны айтып тұрсың ғой, иә? Иә, программаның өзін. Жақсы, біз программаны көре алатын боламыз. Кейін үдерісін жалпы мақсат ретінде үдерісін ол белгілі бір тапсырманың немесе шарттың орындалуын айтамыз. Ал нәтижесінде белгілі біздің тізімімізде бір элементтер жойылады. Нәтижесі тізімдегі белгілі бір элементтің жойылуы. Жақсы, нәтижем өте жақсы шыққан. Яғни біз функцияларды қолдану арқылы тізімнен элементтерді жойып реттейтін боламыз, иә? Жақсы. Жақсы, жарайсың, Ғабит. Метасызбаң өте жақсы шығыпты. Келесі кім? Апай, мен қорғасам бола ма? Шыңғыс ба? Жақсы, давай, иә? Көрінді ма, апай? Қазір загрузка. Вот ашылды. Біздің метасызбамызға тақырып ол тізімнен элементтерді жою болып табылады. Менің алған метасызбамдағы екі дене, ең бірінші ортасы Python программасы болып табылады. Және де метасызбамыздағы екі дене, оның біріншісі тізімнің артық элементтері, ал екіншісі тізім. Өзара қарым-қатынасы функция болып табылады. Құбылысқа келетін болсақ, функция өз міндетін атқарады.
яғни тізімнің артық элементтерімен тізім болған кезде олармен жұмыс жасауымыз үшін бізге міндетті түрде функция қажет болады, сондықтан құбылыс осындай болып табылады. Функцияның өзінің міндетін атқару, иә, жақсы. Көріністе Python программасы, яғни осы құбылысты біз Python программасынан көре аламыз. Үдерісте компиляция тізімнің артық элементтерін жояды. Компиляция дегеніміз не осы жерде, Шыңғыс? Компиляция деген біз жалпы программа жазғаннан кейін ол нәтижесін көру үшін нәтижесін көру болып табылады. Мысал алатын болсақ, біз кез келген бір элементті жоятын болсақ, компиляция жүргізген кезде оның өзгерісін байқай аламыз деген сияқты. Дұрыс, жарайсыз. Нәтижесіне келетін болсақ, тізімнің артық элементтерінің жойылуы. Яғни ол бағана функцияларды қолдана отыра біз тізімдегі өзіміз қалаған элементті жойып жібере аламыз. Иә, жақсы. Өте жақсы. Ал оқушылар Шыңғыстың метасызбасына баға беріп жіберейік. Шыңғыстың метасызбасы қалай болыпты? Жақсы. Жақсы, иә, өте жақсы шыққан. Нәтижені нақты көрсеткен, иә. Жақсы. Ал енді оқушылар, мен өзімнің метасызбамды көрсетіп жіберейін, иә. Так, мен былай алдым, балалар. Келісесіңдер ме? Бәріміз бірге қарастырайық, иә. Орта ретінде мен ақпараттық ортаны алдым. Себебі біз программалау барысында ақпаратты өзгертеміз, солай ғой? Ақпарат алмасамыз, ақпаратты береміз, өзгертеміз, сондай процесс болады бізде, иә. Енді дене ретінде мен екі денені алып отырмын, иә. Екі дене менде жойылатын элемент алдым. Бірінші дене жойылатын элемент, екінші дене тізімдедім. Яғни тізімнен бір белгілі бір элементті жоямыз ғой. Сондықтан екі денеге осыны алдым. Ал арасындағы байланыс функциялар, яғни жойылатын элемент пен тізімді бізде функциялар байланыстырады ғой. Ал құбылыс ретінде алгоритм деп алдым. Біз программа жазбас бұрын тізімнен элементтерді жою үшін бірінші алгоритмін жазып аламыз, яғни алгоритмін құрастырып алатын боламыз. Ал одан кейін программа жазамыз ғой, солай ма? Солай ма? Біз көріністе нені көреміз? Программаны көреміз, иә? Ал программа кезінде функцияларды пайдаланып программа құрамыз. Келісеміз ба? Иә. Келісеміз ба? Жақсы. Ал үдеріс кезінде, үдеріс дегеніміз бізде процесс қой. Мен үдеріске компиляция деп алдым. Яғни компиляция кезінде бізде программада pop функциясы тізімнен элементті шығарып алады, ал def функциясы тізімнен элементті жояды. Ал clear функциясы болса тізімді тазалайды. Осы функциялар бізде жұмыс атқаратын болады, иә. Ал нәтижеге реттелген немесе жаңарған тізім пайда болады деді. Қандай да бір қосып алатындарың бар ма? Апай, өте түсінікті. Жақсы ма? Нәтиже ретінде бізде нәтиже реттелген немесе жаңарған тізім пайда болады ғой. Артық элементті өшірген соң, солай ма? Жақсы, мен осы. Жақсы. Сабағымыздың келесі кезеңі бізде рефлексия, иә? Білгенім, білдім, білгім келеді деген таблицаны толтырамыз. Кім толтырады осы таблицаны қазір? Тез айтып жүрейікші. Ажар? Білгенім, тізімнен элементтерді жоюды білдім, функцияларын. Білдім. Жаңа функциялармен таныстым. Білгім келеді. Ары қарай тізімнен жалпы Python программасына байланысты функцияларды білгім келеді. Жақсы, рахмет, өте жақсы. Келесі. Айым ба? Әсем. Әсем, жарайды, айта ғой, Әсем. Білгенім pop функциясының тізімнен элементтерді алып тастауға. Білдім жаңағы Dale Clear деген функциялардың тізімді тазалауға. Және білгім келеді, басқа да тазалайтын функциялар бар ма екен? Оны айырамыз. Біз барлық тазалайтын функцияларды өттік, балалар. Болашақта басқа функциялармен танысатын боламыз, тізімнің басқа түрлерімен. Жақсы, келесі. Кім айтады тағы? Апай, мен айтсам болады ма? Жарайды, айта ғой. Осы уақытқа дейін білгенім Python программасындағы тізімнің элементтерінің орнын ауыстыруды және тізімге элементтерді қосуды сияқты функцияларды білген болатын. Ал бүгінгі күні тізімнен элементтерді алып тастауды білдім. Алда уақытта білім келетін ол Python программасындағы тізімге байланысты
функцияларды білім келеді. Жақсы, өте жақсы шыңғыс, жарайсың. Так, оқушылар, бүгін сабаққа барлықтарың өте белсенді жақсы қатыстыңдар. Метасызбаны өте жақсы құрастырып келіпсіңдер. Сабаққа белсенді қатысқандарыңа көп рахмет. Енді үй тапсырмасын берейін. Үй тапсырмасы программа құру. Мына берілген есепке программа құратын боламыз, жарай ма? Бұл слайдты сендерге чатқа жіберіп беретін боламын, жақсы ма? Одан кейін бағанағы жасаған метасызбамызды, одан кейін рефлексиядан ББ кестесін және сәйкестендіру тапсырмаларын чатқа жібереміз барлығымыз, жарай ма? Бүгінгі сабақ қалай өтті, балалар? Сабақ ұнаса бәріңіз реакция білдірейік, иә? Бүгінгі сабақ ұнаса барлығымыз реакция білдірейік. Қаншалықты? Жақсы. Жақсы. Жақсы оқушылар, сабаққа белсене қатысқан оқушылар, барлықтарыңа рахмет. Бірде біреуін қалмай сабаққа өте жақсы қатыстыңдар. Метасызбаны ойларыңды жүйелеп, нақты нәтижені көрсетіп, жақсы жасапсыңдар. Көп рахмет. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Сау болыңыз.